Шәууәл айының оразасы 6 күндік оразасы бар. 6 күндік оразаны ұстау сауапты болады. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам бұл нәрсеге бізді шақырған және дінімізді үндеген. Неге? Өйткені бұл 30 күн ораза, 6 күн қосқанда 360-қа көбейтіп, бір жылдық оразаның сауабы болады деген түсінік шығады. Десе де, кейбір адамдардың қазасы болса, қазан өтесе де болады. Шәууәлдің 6 күн ұстаса да болады, қазан өтесе де болады. Бізде жылда болатын таласты мәселе. Қарызымды ұстайын ба, оразаның ішінде қалып қалған, жоқ, шәууәлдің 6 күнін ұстайын ба? Екеуі де ұстасаңыз болады. Осы жерде кейбір адамдар екеуіне ниет қылдық деген сөз бар. Екі оразаға бірден ниет қылмайды, екі құлшылыққа бірден ниет етілмейді. Неге? Өйткені екі намаз қатар бірден оқылмайды. Не біреуі, не біреуі бір. Ішіндегі ең дұрысы қайсы болады десеңіз, қаза деп ниет қылсаңыз, қазадан құтыласыз. Шәууәл күні ораза ұстағаныңыз үшін және мойныңызға шәууәлдің де сауабы жазылады. Демек, дұрысы, ең жақсысы қаза ұстаған абзалырақ.